Allah'a ağız жол эмес. Ынталы жүрөк, шын көңүл өзгөсү хакка кол эмес. Сонда тилдеги иман жүрөккө сиңбейинше, жүрөккө орнукпайынша пайда бермейт деп отур адам. Сонда Абай айтады. İman дегенimiz дейді, ол әділет дейді. Әділет дейді. Кімнің пайғамбарымыз хадисі бар дейді. Кімнің әділеті жоқ болса, соның ұяты жоқ. Кімнің ұяты жоқ болса, оның иманы жоқ деген хадис бар дейді. Бар ма сондай хадис? Сонда иман деген әділет дейді, әділет. Және шапағат дейді. Шапағат дегеніміз, яғни біреуге көмек қолын созу. Енді қалайда осы екеуінен босанмаңдар дейді. Осы екеуінен босансаңдар бәрі босап кетеді дейді. Яғни біз иманды әділет деп түсіндіріп алып жүрміз бе? Мәселе сонда ғой, мен сізге сұрақ қойын деп отырмын. Сіз дін саласында жүрсіз ғой. Біздің жаңағы иманды әділет деп түсіндіретін имамдар бар ма, жоқ па? Бар ғой. Мына Абай хакімнің өзі де солай айтады ғой негізі. Ол Абай хакім жаратты. Біз соны тілмен жеткізіп отырып, түсіндіріп жүрміз ғой. Иман деген тек қана ауызбен айту емес, әділетті болу деп айтып түсіндіріп жүрміз бе? Әрине. А бірақ неге нәтиже бар ғой енді? Жоқ, неге нәтиже жоқ? Енді мынандай бір мысал берген екен. Бірде бір мысал мен келтірейін. Жаңағы ғалым адамға сұрақ қойған екен. Сендер осы қаншама кітаптар жазып жатсыңдар, уағыз насихат айтып жатсыңдар. Алайда барлық адам жүріп кеткен жоқ қой дейді. Енді ол жерде жаңа сіз айтқан секілді балаларын шырқыратып тастап кетіп жатқандар бар. Ажырасып жатқандар бар, қылмыс жасап жатқандар бар. Неге жүріп кетпейді дейді жаңағыдай? Не істеп жатсыңдар деген секілді сұрақ қойған кезде, сіз қандай кәсіппен айналысасыз десе, мен сабын шығаратын зауытым бар дейді ғой. Қанша тонна өндіресің жылына десе, осыншама тонна деп айтқан. Сонда айтқан екен, сіз егер соншама тонна істейтін болсаңыз, жаңағы өндіретін болсаңыз сабынды. Енді сабын енді бір құрал ғой, тазалық жасайтын құрал ғой. Онда сіз неге ластықтың барлығын кетірмедіңіз? Адамдардың үстінде киімдері лас, үстері лас, қоғамда көптеген жерлер лас, әжестік жерлер көп қой дейді. Неге ластамадыңыз? Менің кінәм не бар дейді? Адамдар оны алып қолданбаса, тазалық жасамаса менің кінәм не деген ғой. Сол секілді біз айтамыз, жазамыз, адамдар оны сіңіріп оны өміріне қолданбаса, ешкім мәжбүрлемейді ғой, дінде еркіндік бар ғой. Жоқ, ол өзінің санасына түспесе, оның жүрегіне қалпына түспейтін болса, оған ғалымдардан, оны жеткізетін адамдардың толыққанда соның қателігі деп қарау да дұрыс емес деп ойлаймын мен. Жоқ, ол былай бар. Мына бизнес саласында мындай қағида бар. Өтпейтін товар жоқ дейді, сата алмайтын адам бар дейді. Түсінбе? Иә, маркетинг. Маркетингте өтпейтін товар жоқ, сата алмайтын адам бар. Сол сияқты діннің қағидасын түсінбейтін адам жоқ, түсіндіре алмайтын біз бармыз. Біз түсіндіре алмай отырмыз ғой. Біз олардың жүрегіне жетісе алмай отырмыз. Мойындайсыз ба? Кемшілік ол екі жақтан да бар, иә. Ол жағын мойындаймыз. Сондықтан мойындаймыз ғой. Ол жеткізу ішінде қателігінде болады бұл. А тек қана сол бүкіл қателік соныкі деп қарау да дұрыс емес деп ойлаймын мен. Көмектепті пікірім ғой. Иә, сонда Абай айтады ғой. Енді қараңыз, Абай айтады дейді. Бұл әділет пен шапағат дейді. Бұл дейді, ойлау арқылы болады, ақыл арқылы болады. Ойлау арқылы, ақыл арқылы болады. Денемен қылған құлшылықтардың бірде біреуі бұл екеуін бермейді дейді. Яғни сен жыл 12 ай, 36 сағат, аптасына 24 сағат күніне, иә, аптасында күні түні намаз оқы, күні түні ораза ұста дейді да, бірақ әділет пен шапағатты бола алмайсың дейді. Ол денемен қылған құлшылықтар, яғни сізді білесіз, құлшылықтар денемен қылған құлшылық, тілмен қылған құлшылықтар, малмен қылған құлшылық деп бөлінеді ғой. Денемен қылған құлшылықтар бұны бермейді дейді. Түсінесіз бе? Бұған артық дәлелдің қажеті жоқ дейді. Оразашыл, намазшыл адамдардың қандай халетте жүрген күнде көзін көреді дейді. Сонда бұл жерде Абай бізге неге шақырып отыр? Абай айтады, ислам дінінің негізі иманды түсіну үшін дейді, ақыл керек дейді. Оны ақыл арқылы ғана түсіне аламыз дейді. Ақыл арқылы ғана. Шалақында соны айтып отыр. Иман қой, ақыл қойшы, нәпсі бөрі дейді. Ал бізде иманды ақылмен түсіндіру мәселесі кемшін болып отыр.
Biz iman, biz jurtka jangak berip atırmız. Jangak. Sırtı kabığı. Bırak şimdi dene joktu. Sondan jurtka ol paydalı bulmaya atır. Sondan jurt köbüsü İslam dininin bas burup özgelimdere ketip atır. Nege? Jangaktın şimdi dene jok. Al jangaktın sırtı la ilahe illallah Muhammed Resul bolsa onun ışkı dänine degende abay aytat onun ışkı däni ädilet pen şapagat deyt. Dinimen kılgan kusuluklardın birde biri bunu bermeyt deyt. Sonda abay ben tağı bir öleңде bunu bulay tüsündürödü. İmamdar ibadattan söz kozgagan husnizan men imanды bildi oylagan deyt. Körsö oymen bilet deyt bunu. Husnizan degen bar bilesiz. İman. Bunu oylagan. Jaqsı oy bilen. Ya bunu oymen gana bilgü bolot. Onun hakikatına, onun tereңine, asılına, onun mänine, imanның mänine, ne män, iman. Onu tek kana oymen jetigi bolot. Sonra imamдар ғибадаттан сөз қозғаған, хуснизан мен иманды білді ойлаған. Иманның тазалығын жақсы тұрмай, сыртын қанша зушада шөңбаған. Ұстаз, енді мынандай мәселе ғой. Бұл енді әдіс тәсіл бір-біріне оны жеткізу үшін дейді ғой. Қатып қалады ма? Естіліп отыр, иә? Естіліп отыр, естіліп. Естіліп отыр. Иә. Енді бұл әдіс тәсіл енді дінді жеткізудің бір құралы ғой енді. Вағыз насихат. Ал екіншісі мәселе де бар ғой. Мына екінші бір таразының бір шетінде не тұрады? Мысалға, пайғамбар Мұса сәлемді көріп тұрып, пайғамбар Мұса сәлем мұғжизасын көріп тұрып, İslam dinini kabullenmeyenler, ustanmayanlar da oldu mu? Yani ya sosyeten bu yerde özünün en yakın adamın özü İslam'a imanına kelmedi. Bilesiz. La ilahe illallah Muhammed Resulullah deyip bir söz aytsanız kıymet kaybolmen şapağa çetip Allah'dan ruhsat sorayım degen kezde aytılmadı. Sol sebepten endi bizde vağız nasihat ne aytılıp atır ғой енді. Бірақ біз зайырлы қоғам деген түсінік бар, бәрі бар енді білесіз ғой бұл жерде. Bir nersi əsir etmeyi de bunun jalpı. Sonu atanası əsir etdi. Abay hakimde aytpay mı adamın jaqsı bolu neden deyit? Üç nerseden deyit o qılım bilimge kelüwi. Jaqsı ustazdan, atanadan sosun neden deydi? Jaqsı qurbu, ya. Ol ya qılım bilimdirmak deyit. Jaq. Sol sebepten ol әрбір nersi kelüwinde özündik bir arman orta əsir etdi, dostlar əsir etdi, atanası əsir etdi. Atanası ana jerde işip басқа бір дүниемен айналысып ататын болса, ол адамның иманға келуі, оны иманды қып тәрбиелеу өзі өте қиын ғой. Бүкіл жаңағы Қазақстан халқын қазір 19 миллион халық болатын болса, сол 19 миллион халықтың бір шыбықпен айдап айтып отқан жоқпыз ғой біз. Бұл жерде әртүрлі ұлттар бар, бұл жерде әртүрлі тілді түсінетіндер бар, олардың дүние танымы бар, олардың жаңағы отбасындағы өмір мүлдем бөлек, олардың күйбең тіршіліктері бар, тіпті дінге қызықпайтындар бар, дінді де естісе 10 шақырым алыс жүретін адамдардың бірі. Әртүрлі санатты адамдар бар да бұл жерде. Енді сіз білесіз. Соның барлығына. Сіз білесіз. Пайғамбарымыздың, иә, пайғамбардың заманында мынау ол кісі жаңағы Мединада, яғни Ясриб қаласында алғашқы мұсылман мемлекетін құрды ғой. Құрды ма? Сол жерде мүшріктер болды, яхудилер болды. Сол жерде. Сонда пайғамбарымыздың сол мемлекет құрған кезде пайғамбарымыз барынша әділетті болды. Яғни адамдардың дініне тиіспеді. Олардың шіркеулеріне тиіскен жоқ. Олардың мал мүлкіне арына тиіспеді. Мұсылман кім дегенде өзгеге зиян тигізбейтін адам деді. Сол кезде сол әділеттілік принципі салтанат құрғаннан кейін басқа діндегі адамдар өздері қызығып ислам дініне кірді. Неге? Өйткені пайғамбарымыздың сөзі ғана емес, ісі де әділетті болды. Сонда бізде қазіргі кезде қандай кемшілік бар дегенде бізде сөз бар, бірақ іс жоқ та. Сөзімізді айтамыз тілімізбен бәріміз. Әгі аузымен орақ орған жақсы белің ауырмайды дейді ғой. Сөзімізді қатырамыз, бірақ іс жүзінде орындамай отырмыз да. Ал біздің мынау неде ақидамызды айтады ғой. Ол иман келтірумен амал ету ол құстың қос қанаты сияқты дейді. Егер тек қана иман келтіріп амал етпесең, яғни іс әрекет етпесең, дейді ол біздің иманымыз толық болмайды дейді. Рас па? Әрине. Мен сонда абайды ғой. Абайды әменту оқымаған кісі бар ма? Уә күтубихи деген ісі бар ма? Іс жоқ қылып тұр ғой. Іс сөз, іс.
Ал іс неге жоқ деген кезде іс қашан пайда болады? Яғни амал. Амал дегеніміз екі дүниеде құнын жоймайтын ізгі істер ғой. Я салих, салих амал. Я мен салих амалдар мен әгі екі екі қосы төрт біреуді амалын тауып алдап кету, ұрып соғу, парақорлық туралы амалын айтып отқан жоқ мен. Ол да амал, амалын тап дейді ғой. Шынмен шын мағынасында амал дегеніміз салих амалдар. Екі дүниеде құнын қоймайтын амалдар. Сонда ол амалдар қашан пайда болады дейді Абай. Қашан иман адамның жүрегіне сіңген кезде ғана оның амалы пайда болады. Сонда ғана ол енді ауызбен ғана айтып қоймай, енді ол өзінің айтқан сөзіне келтірген иманына сай өмір сүре бастайды дейді. Яғни оны мұсылман дейді. Мұсылман біз Ясауи бабамыз айтқан кезінде, сол кезде де адамдар бар екен, сен басыңа сәлде тақтың, үстіңе шапан кидің, аяғыңа мәсі, үстіңде сүннет көйлек дейді, бірақ мұсылман бола алмадың дейді. Яғни бұл жердегі қазақ мәдениеті өзі бұл ихсан ілімі арқылы, мынау мінез түзету ілімі арқылы қабылдаған ғой бұл дінді. Сонда ана кім айтады ғой, бізде қазіргі дін қандай? Біздің дініміз формальный да, сыртымыз жуамыз, ораза ұстаймыз 30 күн, намаз оқимыз, жұртқа көрсетіп, қажылыққа барамыз жылда. Ал ішкі жан дүниеміз таза ма? Өйткені хадис бар ғой, Алла тағала сендердің беттеріңе де қарамайды, жүздеріңе де қарамайды, сендердің малдарыңа да, Алла тағала сендердің қалптарыңа қарайды, жүректеріңе қарайды. Сол Алла қарайтын жүрегіміз қандай біздің? Міне Абайдың айтып отырған әңгімесі ол пайғамбардың хадисінен келіп шығып отыр. Сен жаңағыдай құрғақ уағыз айтып, жаңағыдай сыртқы сөзің шын болса, иә сыртқы сөзімізді бәрін қатырамыз, бірақ адам өзгеріп нәпсісін жеңіп жаңағыдай керемет көркем мінезді болып еселеп еңбек етіп пара алмай әділ қоғам орнатып бүкіл әлем бізге қызығатындай болса, міне сонда біз сонда ол сен дінді уағыздап та қажет жоқ. Өйткені саған қарап ақ қанша адам дінге кіреді. Ей мына мындай адамды мұншама көркем қылған дін деген не деген керемет дін деп пайғамбарымыз кезінде пайғамбарымызды қарап оның көркем мінезіне қарап адамдар өзінен өзі дінге кірген. Ешқандай уағыз айтпай ақ, неге? Өйткені пайғамбар адамды иман адамға дейді, жаңағы дінді насихаттаудың дейді 10% насихат арқылы, 90% көркем мінез арқылы. Ұстаз, енді мына біздің жалпы негізгі тақырыбымыз біздің қазіргі таңда уақыф деген бар бөлім, өзіңіз білесіз. Ол енді қазақтың жазирасында мешіт медресе болып енді бет танылған ғой, енді бірақ енді уақыт деген түсінік халық қазір көп түсінбей жатады осыны. Сол енді біздің Құнанбай қажының кезіндегі Мекке Мәдинаға қаласына арнайы қонақтарға салдырған тақиясы жайында, бір тарихы жайында бір кішігірім айтып кетсеңіз осы мәнін ашып. Енді ол уақыт деген мәселе ол жаңа үзілмейтін садақа ғой, үзілмейтін қор. Иә, иә, иә. Енді Құнанбай атамыз Мекеге барғанда ол кісімен бірге уақ Нүркен қажы, табын Досжан хазірет халфе, біраз қазақтар барған екен. Кейіннен сол Құнанбай атамыз өзі сонда қалып, сол кісілердің жаңағы өзінің ақшасы бар, сол барған қаларын арқылып, қазақтар келген кезде көрінгеннің есігінде жүрмесін, түсетін үйі болсын деп сол тақия дейді, сол уақып үй салдырған екен. Сонда бұл жалпы өте керемет нәрсе. Қазіргі кезде мынау егер уақыф жақсы дамыса, мынау болайын деп отырған талантты балаларды, талантты бизнесмендерді, халыққа пайдалы болатын адамдарды қолдауға керемет мүмкіндік болар еді. Сонда уақыпына кім Нұрмүбарак университетінің докторанты Қуат Қабдолла деген бауырымыз бар ғой, сол кісі зерттеп жүр ғой арнайы, сол докторантурада оқып жатыр. 22 жыл өтті ме? Иә, уақыт тақырыбын зерттеп жүр. Сондан бұл
уақыт тақырыбына біз келеміз, алла қаласа оған келуіміз керек, иә, мына қоғам дамыту үшін, жаңағыдай бизнес дамыту үшін. Әрине ол уақытқа келу үшін адамдардың мына шынайы иман арқылы осы қоғамға пайда болайын деп жаңағыдай зекет садақа беру мәселелерінде. Бірақ мен өзім ойлаймын, мына ихсан дейді ғой, ихсан. Сонда Абай айтады, ихсанды болмақ дейді. Яғни ихсан деген не? Ихсан дегеніміз бір нәрсені, мысалы сізге бір бөлмені жинауға бұйрық берсе, немесе міндетті болсаңыз, сіз бір бөлме емес екі бөлмені жинап тастайсыз. Сізге мысалы 50 бет кітап оқып кел десек, сіз 100 бет оқып кетіп келесіз да. Яғни ихсан дегеніміз кез келген нәрсені көркем етіп істеу, артығымен жасау. Ұстаз, мына ғұламалар айтады ғой, ол сонда да ихсан дейді, кейде ол жаңағыдай неден ол садақадан да абзал дейді да, шығады ихсан. Сонда Абай айтады, яғни ихсанды болмақ әрбір мұсылманның қарызы дейді, парызы ихсанды болмақ дейді. Яғни ихсан дегеніміз не? Құдай көріп тұр деп өзінің ісіңді дұрыс жасау, ісіңді мейлінше көркем ет. Мысалы ел басқарасың ба, ихсан деген Құдай көріп тұр деп біреудің ала жібін аттамау, бір тиынын алмау, міне ихсан деген сөз. А бірақ Абай айтады, өзгенің ихсанына сүйенген дұрыс емес дейді. Яғни Құдайға қараған жан ғой, мені өлтірмейді ғой деп жаңағы өзің жұмыс істемей, дінді бетіне перде қылып тағып, ақиреттің ғана қамын ойлап мына дүниеде жұмыс істемей жаңағыдай қарекеттен бәрінен тыйылып мұсылмандардың ихсанына сүйену, ол қате дейді да. Иә, ұстаз, мына Абай хакімнің бір өлеңі бар ғой, өзіңіз білесіз. Соны бір ашықтап жіберсек, кеше бален келді қой талай жасқа, көз көрді бір қалыпта тұра алмасқа. Адамды сүй, Алланың хикметін сез, не қызық бар өмірде одан басқа дейді. Енді кеше бален деген түсінікті, кеше кішкене уақыттың бала болды, қыз болды, осы жерде қанша 300-ден астам оқырманымыз бар ғой енді. Әркім жастары бар, үлкен ересегі бар. Жалпы бір қалыпта ешкім тұрмайтындығын, бұл өмірдің фәни екенін бір сөзбен сөйтіп түсіндірсек болады. Жастық шақ болсын, қуат болсын, мансап болсын, билік болсын, мал дүние болсын, таусылады. Мәңгі қолда тұра алмайтындығын айтып келіп, адамды сүй дейді енді. Адамды сүй дегенде енді күйдім сүйдім деген сөз емес қой енді. Адамды сүй дегені жаңағы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам айтпақшы, тілімен де қолымен де өзге адамдарға зарар бермейтін, ешкімнен ала жібін аттамайтын, қақысына кірмейтін, құқын таптамайтын, ар намысы болсын, мал дүниесі болсын, жаны болсын, қиянат жасамайтын адамды, мына адамды сүйетін адам дейді сол. Дұрыс па? Сіз жоқ, мен ойым басқаша болды туралы. Иә, мен түсініп, мен солай ашықтайтын едім жалпы енді. Сіз емес, ол сізбен ортақ салып отырмын бұны. Одан кейін Алланың хикметін сез дейді. Алланың хикметін сез, қандай миссиямен, мақсатпен сізбен бізді жіберді. Егер соны табатын болсаң, одан басқа бақыт, одан басқа қызықтың жоқтығын айтқан. Енді оны қасиетті Құранда айтады, иә? Құранның түскен айда отырмыз ғой енді. Бұл Рамазан айында Құран түскен. Yeah. Яғни Құран адамды туралыққа қандай миссиямен жібергенімізді айтқан. Оны жаңағы мен адамдар мен жындарды құлшылық үшін жараттым дейді. Яғни шүкір ету үшін, тану үшін дейді да енді. Басты миссиямыз. Ораза тұтсақ та, ауыз ашар берсек те, бір берсек те, немесе өзгеге қиянат жасамасақ та, ол да құлшылық та негізі. Ешкімнен алла жібін аттамаудың өзі жаңа құлшылық болып саналады негізі. Енді құлшылық туралы да менің пікірім басқа да, мысалы сен сіз осыны бір айтып берсеңіз ашықтап. Иә, мысалы сіз ораза ұстайсыз, құлшылық деп ойлайсыз, мысалы намаз оқисыз, құлшылық деп ойлайсыз, иә. Ал пайғамбар айтады, сен ораза ұстасаң дейді, өзің үшін ұстайсың, өзің үшін ғана, ешкімге пайдаң болмайды, өзің жеке басың қамың үшін ғана ұстайсың. Ал бір сағат өлімен айналыссаң, көпшілікке пайда тиеді дейді да. Сонда құлшылық деген не? Құлшылық дегеніміз тек қана намаз оқу, ораза ұстау емес. Көрдіңіз, бұл жерде де біз мүлт кетіп жатырмыз. Бұл жерде де біз нақты айта алмаймыз. Құлшылықтың бір қатары ғой енді, мен барлығын бір эфирде айта алмаймыз ғой енді. Түрі ғой, жаңа айттым ғой.
Ал кусулук деген не? Кусулук деген дейді ол Алланың хикметін сезіп отыр. Алланың хикмет деген не? Мынау Алла Тағала мына дүниені жаратты хикметпен, жасырын сырлармен. Мысалы, Европа неге бізден алға кетіп қалды? Өйткені олар Алланың хикметін ашып отыр да. Радийдің, микробиология, нейробиология. Кетіп қалды. Біз қайда? Олардың артында қалдық. Сөйтсіз ба? Біз олардың, абай болу, біз олардың дейді е, құлы болуға да жарамаймыз. Өйткені біз ғылымнан артта қалып қойдық. Сен біз ораза, ораза деймін, жақсы ұста оразаң, бірақ пайғамбар хадис бер ғой. Ораза 30 күн ораза ұстасаң өзің үшін ғана. Бір сағат ғылыммен айналсаң пайдаң көп кетеді дейді. Бір сағат ғылыммен айналысу 60 жылдық ғибадатқа тең дейді. Бар ма сонда хадис? Мынандай мәселе ғой ұстаз, иә дұрыс айтасыз, екеуі де абзал нәрсе ғой, бірақ таразының шетінен естіген кезде қоғамға, халыққа, елге, жұртқа пайдаласы ғылым мысалы ораза деп тұрсыз ғой. ұстасаң ораза ұстасаң өзің үшін ғана, өзің үшін дегенде ол алланың алдындағы сол фарызынан құтыласың деген мағынада ғой енді, өзің үшін. ал алла Ал тағала енді сен ораза ұстадың деп сені жақсы көремін, жақсы ол алла біледі, бірақ алла айтады хайрун нас мен янфағун нас. Хадис бар сонда. Хайрун нас мен янфағун нас. Адамның хайрлысы дейді, адамдарға пайдалы болған дейді. Ал адамдарға пайдалы болу үшін ғалым болу керек. Дүниенің ғылымын меңгеру. Мысалы мына қазір біз отырмыз міне. Стив Джобстың ойлап тапқан смартфоны мен Тифлифеде отырмыз. А? Солай солай. Ал егер бұл ғылым болмаса, біз сізбен тілдесе алар ма едік? Тілдесе алмаймыз. Әгі кім айтады ғой, Ыбырай Алтынсарин, біз надан боп дейді, надан, надан біз, на. Енді мынау сақал қоямыз ғой, сізде де сақал бар иә, мысалы менде сақал жоқ. Иә? Иә, Абай хакімнен не істедім ғой, шәкәрім деген секілді. Соларды үзіп Ыбырай Алтынсарин ше, жаңағы имамтар деген кітап жазған ғой, иә? Ыбырай Алтынсарин, дінді керемет білген Ыбырай Алтынсарин ше, медреседе оқыған. Сол айтады ғой, біз надан боп өсірдік дейді, иектегі сақалды. Мына иектегі сақал дейді, надандықтың белгісі деп отыр Ыбырай Алтынсарин. А өзі сол өзінде сақалы бар. Бірақ соған қарамастан өзі намаз оқиды, Ол ораза жерде тұтады. үлкен ойшыл адамдар ғой енді, тікелей Иә. мағынада түсінігі болмайды. Иә, соны айтады. Біз надан болып өсірдік иектегі сақалды. Өнер жігіт көркі деп ескермедік мақал дейді да. Сонда өнер деген сөз біз ойлаймыз сақал қойдық па, біз жаңағыдай көрікті болып шыға келеміз деп. А сонда сенде шатастырмаңдар дейді. Сақал ол жүздің ғана көркі дейді, жүздің көркі. Қазақ айтады, сөздің көркі мақал, жүздің көркі сақал дейді. Ал жігіттің өнері не дейді? Жігіт деген кім? Кемелденген жан. Жігітті қазақ, кемелденген адамды қазақ жігіт дейді. Еркек ұрғашысына қарамайды. Жігіт екен дейді. Қыз балаға жігіт болып қалыпты ғой. Yani, өскен, кемелденген. Жігіттің көркі не? Өнер дейді. Өнер парс тіліне аударғанда өнер, білім. Кім айтқан бұл? Ахмет Яссауидің шәкірті Ахмет Игнюки Ақиқат сый кітабында білімсіз адам дейді, білімсіз адам майы жоқ жілік сияқты дейді. Сонда айтады Ахмет, жаңағы Ахмет Игнюки Ақиқат сый кітабында білімді әйел ұрғашы ер, білімсіз еркек қатын дейді. Сонда қазіргі кезде құлшылық деген не? Құлшылық дегеніміз Алланың құлы болу, Алла жаратушы ғой. Алла жаратушы, дұрыс па? Ол жоқтан бар деп отыр. Енді сен Алланың құлы болу үшін сен де жаратушыға айналуың керек деп отыр пайғамбарымыз. Сонда ғана сен адамдарға пайдалы боласың. Бір нәрсені жарат, технология жарат, күні түні намаз оқып, ораза ұстап, мына дүние жалған деп тек қана ахиретті ойлай берме дейді. Бұл дүниенің де қамын ойлайды. Неге? Өйткені сен Абай айтады, бәріміз жаңағыдай тек қана ахиретті ойлайтын болсақ дейді, малдығым бағады, оразан жаңағы жаудығым тоқтатады дейді, егіндігіме кетті дейді. Онда біз кәпірлерге жем болып кету қаупіміз бар дейді. Шын мәнінде біз қазір кәпірлерге жем болып отырмыз. Неге? Өйткені дүниенің ғылымын меңгермедік, біз алланың хикметін сезбедік. Алланың хикметі жасырын тұр. Сол алланың хикметін ашқан адамдар ілгері кетті. Ана Илон Маск деген өнертапқыш бар мысалы, алланың хикметін ашқан сондай, қазір анау ғарыштағы спутниктерді ұшырып қайта қондыратын деңгейге жетті. Марсқа адамдарды көшіреміз, Марсқа адам өмір сүруіне қолайлы жағдайын жасаймын деп жатыр. Кеше Украинада соғыс болған кезде Украинаға жеке меншік интернет орнатып берді.
Украинаның аспанындағы бүкіл Google, Microsoft компаниялары кез келген ресейдің басқыншылардың самолетін қағып түсіретіндей программа жасап қойды. Алланың хикмет деп осыны айтамыз. А біз Алланың хикметінен мақұрым қалғаннан кейін бүкіл әлемнің артында қалып отырмыз. Енді ұстаз мына Алланың хикметін бізден гөрі батыс сезіп отыр да, батыс соны қолданып отыр. Сондан олардың қоғамында әділет бар. Әділет бар жерде пайғамбарымыз хадисі бар. Әділет бар жерде Алла Тағала береке береді. Адамның құқы сақталады. А біз не істеп отырмыз? Біз құрғақ уағыз. Сол құлшылық, намаз оқы, ораза ұста. Ал ғылыммен айналысып Алланың хикметін ашыңдар. Халыққа пайдалы болыңдар. Деп біреуіміз айтпаймыз. Ал адамды сүйу дегенге келсек, сонда адамды сүйу деген дейді ол жаңағыдай жақсылығыңды да көз жұму, мұсылман екен ғой, жамандығыңды да көз жұму емес дейді. Шәкәрім айтады, сөккенің болсын сүйгенің дейді. Сөккенің болсын сүйгенің, достығың болсын күйгенің, ащы тілмен тигенің жоғалсын деп міндерін. Тамам жанын мінін айт, жалған айтпай шынын айт, аяп ішің жылып айт, адамды бастыр ілгері дейді. Адамды сүйу деген оны ілгері бастыру, оны дамыту, ол үшін дос жылатып айтады, дұшпан күздіріп айтады дейді. Біз мінімізді біріміз айтпаймыз, айтпағаннан кейін өспей жатырмыз. Неге? Өйткені ана адам ренжіп қалады деп қорқамыз. А шынымен шәкәрім айтады, ол ана адам дейді, сенің оған деген махаббатыңды сезсе ешқашан ренжімейді дейді. Сонда біреуді сынау үшін дейді, бір біріңді жақсы көріп махаббатпен сынаңдар дейді да. Ананың баласына ренжігендей, баласын ұрғанындай. Қазақта сөз бар, енесін тепкен енесі тепкен құлының еті ауырмайды дейді. Неге? Өйткені құлын біледі дейді енесінің өзіне деген зор махаббатын. Қоғам неге дамымай жатыр? Өйткені біз жылатып айта алмай отырмыз. Неге? Жанымыз күймейді, жанымыз ашымайды бір бірімізге. Сонда адамды сүй дегеніміз оның жақсылығына сүйініп, жамандығына күйініп, бүкіл мінін айтып қоғам мұсылманның айнасы дейді, қоғамды алға бастыр деп отыр ғой. Біз осының біреуін істеп отырған жоқпыз. Жақсы енді. Біраз нәрсе айтылды, уақыт болып қалды. Иә, мына қуаты да өшейін деп жатыр екен енді. Сол мен енді ашша айт деп ренжімеңіз. Жоқ, ренжімеймін ғой. Ол 30 жыл бойы айтылып кеткен дүние ғой. Бірақ айтылған нәрсе айтылған жерінде қалмау керек, әркім өзінен келеген пайдалысын алу керек. Біз тілімізбен айтып, егер оны ісіміз соған лайық болмаса, ондай біз пайда бермейді қоғамға. Иә, мен бір айтып кететін дүниелерім болып тұр енді. Жалпы жаңағы біздің қарап отырған адамдарымыз бар, сол дұрыс түсінбей қалмасын. Бір жерде жаңағы жарат дегені, жаратушы деген тек Алланың сипаты ғой. Енді бұл жерде бір нәрсені құрастырып ойлап тап, ғылымға, білімге көңіл біл деген мағынада айтып отыр ұстазымыз. Сенің мәселесінен. Ал екінші технология, сонда ғана технология ойлап тап. Иә, солай. Сөйтіп түсініңіздер. Иә, құбыласын. Иә, одан кейін жаңағы ораза, намаз ұстама, дінді ұстама деген емес, өзін үшін дегені, бұл өзін Алланың алдындағы фарызыңды құтылып үлкен сауап ол. Бірақ жаңағы ғылым меңгерсен, бір қоғамға пайдалы болсаң, әулетіне, көршіне пайдалы болсаң, тілімен болсын, кітабымен болсын, бір технология ойлап тапсаң, кәсіппен айналыссаң, сол кезде сауап көп болады дейді. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзі негізі көп адамдардың қолын көрсетпеген, көтеріп бір сахабаның қолын көтеріп, қолына сұраған, қолы күс күс болып жарылып, мәзел болып тілініп тілініп кеткен екен. Не болды десе, бұл бала шағаның қамы деп. Сол бала шағаның қамын деп мен әртүрлі жұмысты қарамай кәсіппен айналыстым деген кезде осы қолды көтеріп, Алла тағала осындай қолдарды сүйеді деп айтқан. Ең абзал ұстазымыздың айтып жатқаны жаңағы адамдарға тек қана тілмен айту емес, дін деген расымен адамның бойынан көріну керек, мінезінен, өмірінен, қоғамнан көріну керек. Қайда жүрсеңіз де пайдалы болу керек. Жолда бір тас жатыр ма, сол тастың алуын өзі қоғамға пайдалыңыз. Бұл иманның ең әлсіз дейді. Жолдағы бір қоқыс алып тастауыңыз. Сол себептен сол кезде қоғамда гармония болады, үйлесімділік болады, алға қарай ілгерілейміз, дамимыз, қазақ елі дамиды, ислам діні дамиды. Сол себептен енді пайдалы болу деген тек қана бір садақа беру емес, немесе жаңағы ораза ұстау емес деп айтып жатқанда, енді қазіргі қоғамда адамдардың кейпі тек дін деп солай түсініп қалған деп айтып жатқаны ғой. Енді ашықтап жатқаным, кейбір адамдар түсінбей қалып жатпасын,
ұстаз алла разы болсын, әлде де көп отырғымыз келіп еді. Мынау өкінішке орай бүгін қадір түні, одан бөлек жаңағы уақытымыздың қуаты да таусылып жатыр. Иә, қуаныштымын. Тек халыққа, елге пайдалы болып жүре беріңіз иншалла. Рахмет. Иә, бір сөзбен түйіндеп жіберсеңіз болады, қысқаша қалып. Мен ислам дінінің хақтығына мен шүбәм жоқ, 100%, 200, 300, 1000% дейсіз бе? Мен бірақ мәселе біз дінді бүлдірмеуіміз керек. Шәкәрім айтады ғой, бұзып бүлдіріп есіл дінді, дін десе тұрағашты есті азамат. Оның бәрін, оның дейді, не дейді, оның не дейді, оның дейді кесірі, оның дейді, қалай айтсам екен, оның обалы дейді, тәпсірші де дейді. Адасып нұрлы аятқа жағыптат. Сол қатені түзеткен әлімдер көп. Соларды оқып боламын шат дейді да. Сондан дін тазасы бар діннің. Діннің адасқан дін бар, лас дін бар, шатақ дін бар. Алла тағала бізге ақыл берген да. Сондан Шәкәрім айтады ғой, дін тазасын діннен ізде дейді. Яғни шоқылып кетпеңдер дейді. Немесе басқа бір күмәнді діндерге кетіп қалмаңдар дейді. Неге? Ақылдарыңды іске қосыңдар дейді. Сол діннің ішінен діннің тазасын тауып алыңдар. Көрдіңіз бе? Шәкәрім айтып отыр, дін тазасын діннен ізде. Ұстаз, менде мында қуат кішкене таусылып жатыр, соған байланысты асып отырғаным ғой. Иә, мен айтқым келгені, жаңағы кейде сіздің енді неңізді тыңдаймыз ғой, дәрісіңізді тыңдаймыз, бірақ енді қоғамда кейде пікірлер талап жатады, жаңағы жаратушы дейді, кейбір сөздерді қолданған кезде артынан бір ашықтамасын айтып жіберсеңіз, сондай бір өтінішіміз бар. Өйткені басқа адамдар дінді дұрыс емес түсінбей қалып жүрмесін. Иә, сонда бір жағынан да пайдалы болайды деген. Адамның дейді, ғұмыры ұзақ болу үшін дейді алты нәрсе керек, соның бірі дінді насихаттау керек дейді. Ислам дінін насихаттаған адамның ғұмыры ұзақ.